2020 yakınçı жылғы 29-чы қыркүйекте қарттар күніне орай NIS мектебінің 7-ші, 8-ші, 9-ші сынып оқушылары Өскемен қаласының арнайы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығында қоғамға қызмет ету жобасы аясында өмір кемесіндегі күзгі саяхат атты мерекелік құттықтау бағдарламасын ұйымдастырды. Бағдарлама бойынша ата-әжелер жастық шақтарына саяхат жасап, өз заманындағы әндерді сүйсіне тыңдады. Әр әннің сөзіне қосыла әндетіп, әркім өз жастық шағын еске алды. Қосымша білім беру педагогтары мен оқушылар бірлесе дайындаған бағдарламада домбырада ерке салқым, адай күйлері, сондай-ақ күй тартысы орындалды. Қазақстаным, отаным, туған жер, вальс әуесіне, жайықтың толқындары, ретро әндер попурриі сынды әндер тарту етілді. 7-ші сынып оқушысы Айназ Ерболат ұйғыр биін билеп берді. Қарттар күні мерекесіне қарсаңында мектепте қарттарын қадірлеген ер ардақты атты қайырымдылық акциясы өткен. Нәтижесінде 7-ші, 8-ші, 9-ші сынып оқушыларымен 40-қа жуық көркем әдебиеттер жинақталды. Осы кітаптарды оқушылар қарияларға сыйға тартты. Шараның соңында мәдени тұрмыстық комитеттің төрайымы Зоя Николаевна Сотникова және мекеме директорының орынбасары Айгүл Каликановна Нұрахметова мектеп ұжымына алғыс сөздерін жолдап, бағдарлама өте жоғары кәсіби деңгейде өткендігін баса айтты және осындай шаралар жалғасын табар деген тілегін білдірді.